Атаңызға айналған Маралды көлін инвесторлар мен ауыл тұрғындары бөлісе алмай жатыр. Үш жыл бұрын Павлодар облысындағы Тұзды көлдің курорттық аймаққа айналатыны туралы жаңалық жергілікті халықты бір серпілтіп тастағаны рас. Көлді жалғалушылар ол кезде ауыл адамдарының 90%-ын жұмысқа аламыз деп уәде еткен. Бірақ сөз жүзінде қалды. Екі тараптың ортақ мәмілеге келе алмауына себеп көп. Мәселені бір жақты ету үшін ұйымдастырылған кездесу соңы дау жанжалға ұласты. Тақырыпты тілшіміз Қарлаш Қасиетова жалғастырады. Инвесторлар мен ауыл тұрғындар арасындағы келіспеушілікті реттеуге арналған жергілікті атқарушы биліктің халықпен кездесуі сәтсіз аяқталды. Салдарынан екі бірдей қылмыстық іс қозғалып, екі адам ауруханаға түсті. Инвестор мен қорықшыға дене жарақатын салды деп күдікке ілінген Ерлан Аңдамасов болса, ешкімге қол көтермегенін айтып отыр. Білмеймін енді қалай айтуға. Мен сам не могу понять. Мен қолым бүтін сау, мен бүкіл жерім сау, мен я не мог этого сделать. Мен айттым, мен олар тескен жоқпын, жоқ. На жерде видеофиксация жүрген негізі. Мен да әлі күнге дейін ол видеофиксацияны көрген жоқпын. Сотрудниктерден сұрадым, әне-міне, так көрсетпей отыр. По данному факту в настоящее время проводится досудебное расследование. Бүгінгі таңда қылмыстық кодекстің 293-ші бабы бұзақылық бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Серіктестіктің 32 жастағы қызметкеріне қатысты да осындай қылмыстық іс қозғалды. Nissan Patrol көлігін мінген ер адам жоғары жылдамдықпен мәдениет үйінің жанында тұрған адамдарды басып кете жаздады. Жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды. Екі күн бұрын күзетшілердің дүрбісіне көлдің жағасында мотоцикл мінген топ ілінген. Олардың артынан қуамыз деп өздері қиындыққа тап болыпты. Осы кезде 5 мотоцикл мен 10-12 адам келді. Шығыңдар деп айқайлап көлік тұра бастады. Бізге бұталардың арасына тығылуға тура келді. Мотоциклда торлар жатты. Бәрі рәзіңкетік киген. Жұмысқа сайланып шыққандары көрініп тұр. Бүгінде көлдің байлығы көздің құртына айналған. Артемия Салина шаяндарының сырт қабығын браконьерлік жолмен аулау тұрғындар үшін қалыпты жағдай. Күн көріс көзі жаратқанның өзі сыйлаған оңай олжа. Алайда 2016 жылы көлге күзет қойылып, табиғатты пайдалану құқығына жергілікті кәсіпорын ие болды. Қазіргі уақытта Строй Биоресурс жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен балық шаруашылығын жүргізуге, яғни Артемия шаяндарын кәсіптік мақсатта өндіруге келісім жасалған. Заң жүзінде Артемия немесе балық барлығы кәсіптік өндіруге жатады. Маралды қазір облыстағы ірі демалыс аймақтарының біріне айналды. Тұздыкөлдің қасиетін халық ерте кезден ақ білген. Оның суына тек батпағы қызған кезде ғана шомылған екен. Мұнда шипалы балшықтың 5 түрі кездеседі. Инвесторлар 150 миллион теңгеден астам инвестиция құйған. Жақын маңдағы ауылдардан келіп жұмыс істеп жатқандар да бар. Тек Жылыбұлақ ауылы инвесторлармен тіл табыса алмады. Бізге аулатады 2000-нан қылды бірінші бағасын, одан кейін 5000 қылды. Қазір 2000 мен 5000-ға не аласыз магазиндер? Қабы. Бір қапшығы 2000-5000-нан алды. Оған біз неме аласыз, сіз айтыңызшы? Бұрын қаншадан тапсырдыңыздар? Бұрын бағасы 30000-ға дейін барды, 90000-ға дейін барды қабы. Курорт ашылды дегенде ауыл тұрғындары бәріміз мәз болғанбыз. Ең жақсы болды, енді бізге жұмыс болады деп. Өздері де бізге айтқан 90% сендерге жұмыс болады. Үйдегі заттарыңызды сатасыздар. Ешқандай қысымшылық болмайды. Сіздер тегін көлге кіресіздер деп. Сондай жақсы деп бізге сүйдеп кеткесін, біз сеніп қалғанбыз. Енді қарап отырсаң, міне, соның бірі де жоқ. Жалпы Артемия Салина цисталарын жинау күз айларында басталады. Бағасы сұранысқа сай бекітіледі. Табиғатты пайдаланушылар көлге биологиялық зерттеулер жүргізбек. Өйткені көлдегі шаяндардың саны күрт азайып кеткен. Вся суть этого биологического обоснования. Биологиялық негіздемелер арқылы көлге зиян келмейтіндей көлемді анықтап алуымыз қажет. Біз ұзақ мерзімді келісімге қол жеткізіп отырмыз. Кәсіптік жолға қойғаннан кейін олардың тіршілік ету ортасын жақсартып, өсіп өнуіне жағдай жасауды қолға аламыз. Жергілікті тұрғындарды ғажайып көл суының тұщыланып бара жатқаны да алаңдатады. Олардың айтуларынша Маралдыға жер асты сулары құйылып жатыр. Көлдің тазалығы да көңілді көншітпейді. Бөлінген қаржы қайда кетеді? Ешқандай тазалық жұмыстары жүргізілмейді. Көлдің айналасында мал өлекселері жатыр. Мына жылқының жатқанына міне 2 жыл болды. Қазір жағдайды жергілікті билік жіті назарға алған. Аудан әкімі жері шұрайлы Маралды өңірі мал өсіруге қолайлы екенін айтады. Жеке шаруашылық ашам деген азаматтар болса ол ауылдан, біз жерлерді беруге дайынбыз. Жерлер Жылыбұлақ ауылдық округінде бізде бар. Көлдің ластануы бойынша көлдің жан жағында бізде 64 бұлақ бар. 64 бұлақ, соның бәрі жан жақтан келіп көлге бізде құяды. Биылға біз
үш бұлақтың арнасын басқа жаққа ауыстырып, басқа қатлаванға құйып жатырмыз. Биылдан бастап Маралды көлі ерекше бақылауға алынып, браконьерлікке қарсы күрес күшейтілмек. Балық шаруашылығына қатысты заңсыз әрекеттер үшін Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 335-ші бабы бойынша қылмыстық жаза қарастырылған, немесе түзету жұмыстарына, қоғамдық жұмыстарға тартылады. 40 және одан да көп тәулікке қамауға алынады. Артемия Салина шаяндарының тіршілік етуі көл суының тұзды әрі шипалы болуына ықпал етеді екен. Егер тепе-теңдік сақталмаса, олардың жойылып кетуі мүмкін. Бұл экологиялық апатқа әкеліп соғады, дейді табиғат жанашырлары. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Меницкий, хабар 24, Павлодар облысынан.